Биыл Қазығұрт ауданы ауыл шаруашылық саласын дамыту бойынша үздіктердің қатарынан көрінді. 2030 жылға қарай ауыл шаруашылығының өнім көлемі 154 миллиард теңгеге немесе 3,3 есеге артады деп күтіліп жатыр. Бұл туралы аудан әкімі брифингте мәлімдеді. Қазығұрт ауданының әлеуметтік-экономикалық жағдайына келетін болсақ, жалпы өңірлік өнім ағымдағы жылдың 10 айында 96,4 миллиард теңге құраса, өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда өсім 14,2% құрап отыр. Аудан бюджетінің кіріс бөлігіне келетін болсақ, 23 жылы нақты 6,6 миллиард теңге болса, биыл жоспар 7,6 миллиард теңге құрап, тиісті кезеңімен 115%-ға ұлғайып отыр. 3 жылда жалпы ауданның кіріс бөлігі 1,5 есеге өсіп отыр. 10 айда жоспар 6,2 миллиард теңге болатын болса, нақты орындалғаны 6,5 миллиард теңгені құрап, 104%-ға өсіп отыр. Өнеркәсіп өнім көлеміне келетін болсақ, жоспар 15-те 3 миллиард теңге, 10 айдағы жоспарымыз 10,6 миллиард теңге болатын болса, нақты орындалғаны 12,1 миллиард теңге құрап, 114%-ға көрсетіп отыр. Жалпы 3 жылда 131%-ға өсіп отыр. Оның ішінде 9,3 миллиард теңгесі өндеу өнеркәсібіне тиесілі. Енді мына өздеріңізге белгілі, мына мемлекет басшысы да қазіргі таңда бірінші кезекте инвестицияны тарту мәселесін алға қойып отыр. Осы мақсатта осы қазан айының соңында облыс әкімі Дархан Амангелдінің тапсырмасына сәйкес ауданның даму жоспары қаралған болатын. Сол даму жоспарында біз 24-2030 жылдарға инвестициялық жобалардың пулын қалыптастырдық. Соның ішінде бізде мына ауданда жалпы ірі жобаларды алатын болсақ, біз 24-30 жылдары 45 ірі жобаны қарап отырмыз. Оның құны 55-те 1 миллиард, жұмыс орны 1364. Енді салаларға келетін болсақ, өнеркәсіп саласындағы инвестициялық жобалар ірісі 15 жоба, құны 38 миллиард, жұмыс орны 390 адамды құрайды деп межелеп отырмыз. Одан түсетін салық түсімі 277,7 миллион теңгені құрайды. Енді соның ішінде 24-ші жылдары басталған инвестиция жобаларды атап өтсем, мына асыл бастау жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, бұл бізде ауданда индустриалдық аймақ бар, сол жерде өз жұмысын бастаған болатын. Қазіргі таңда мына екінші кезеңі сол ауыз суды халыққа беру мақсатында соны автоматтандырып отыр. Қазіргі таңда барлық құрал жабдықтары келіп отыр. Осы ноябрьдің соңында немесе мына декабрьдің ортасында осы екінші кезең толық іске асады. Бұл бізде мына облыста жаңағыдай 0,5 литр, 1 литр, сосын 1,5 литр, сосын 19 литрдің барлығын өзі автоматтан несін құйып шығарып соны халыққа беретін болады. Енді екінші жобамыз бұл да индустриалды аймақта сүт өнімдерін өндіру. Қазіргі таңда бұл толық жабдықталған. Қазіргі таңда тәулігіне 2 тонна сүт өнімдерін өндіріп отыр. Жоспар көктемге дейін 15 тоннаға дейін жеткіземіз деп отыр. Бұдан бөлек дәл сол индустриалды аймақта мына болат шарларын өндірісі қазіргі таңда барлық құрылыс жұмыс ғимараттарының бәрі толық бітті. Қазіргі таңда біз мынау пештерін күтіп отырмыз. Пеші қазіргі таңда Қытайдан алынып отыр. Мынау біздің таможенде күтіп отырмыз. Қазір осы ноябрьдің соңы немесе декабрьдің басында бұнда өндірісті біз іске қосатын боламыз. Бұдан бөлек мынау Пакистан елімен достық қарым қатынас меморандумын қол қойғанбыз. Соның нәтижесінде қазіргі таңда мынау Пакистанда Маша Аллах Роллинг Метал Индустрия компаниясы келіп отыр. Бүгін таңда қазір индустриалды аймақтан 1 гектар жерді қазір біз белгілеп беріп отырмыз. Қазір қоршау жұмыстарын жасап отыр. Бұлар да жыл соңында бастап кететін болады. Бұдан бөлек мына Қытай Халық Республикасы мен мына Environment Protex New Matters Company компаниясымен қазір келіссөз жүргізіп отырмыз. Олар да сол индустриалды аймақтан 4 гектар жерді қазір қарап өзінің координаттарын алып кетті. Қазір таңда сол 4 гектар жерге ол жаңағыдай жобалық сметалық құжаттамаларын жасап отыр, проект жасап отыр. Бұлар да осы декабрьдің
15-тен кейін барып келіп, бұл да жұмыстар басталды. Бұл жерде полиэтилен шикізатынан шығатын құбырлар, және бізде енді жалпы аудан облысымызда жылжай кешеніне көп мән берген, сол жылжай кешеніне қажетті мынау барлық құрал-жабдықтарды шығаратын компания. Бұдан бөлек сол Пакистанда мынау бұрғылау қондырғысын жасап шығару, олар да біздің жаңағыдай индустриал аймақтарын қазір таңда 1 гектар жер бұларға да бөліп бердік. Бұлар да осы декабрьдің басында келеміз. Қазір таңда мынау елшілікпен С5 деген алдын бұлар туризм ретінде келген. Қазір таңда енді инвестиция салу мақсатында қазір елшілікпен сөйлесіп отырып, бұлар жаңағыдай визасын рәсімдейтін болса, бұлар да бізге келетін болады. Бұдан бөлек мынау гидроэлектр станциясын салу, Smart Energy-дің жауапкершілігі серіктестік, бұл біздің мынау үлкен келес канал бойынан шағын су электр станциясын салу жобасын көтерген болатын. Қазір таңда біз барлық жер рәсімдеп бердік. Осы жақында қараша айының 15-іне энергетика министрлігімен аукцион өткізілді. Сол аукционнан 2 мегаватты бұлар ұтып алды. Енді бұлар да өз жұмысын бастайтын болды. Ал қалған мына слайдта көріп отырған жобалар, бұлардың барлығы 26-27 жылдары іске асырылады деп жоспарлап отырмыз. Енді ауыл шаруашылығы саласындағы инвестициялық жобаларға келетін болсақ, бізде мынау сол индустриал аймақта Түркістан агросервис жауапкершілігі серіктестігі сүт өнімдерін қайта өңдеп жатыр. Қазіргі таңда сүткісінен 1 тонна өнім өңдеп отыр. Бұлар да жалпы көктемге қарай 10 тоннаға дейін тәулігіне сүт өңдейміз деп жатыр. Қазіргі таңда осы кеше ғана мен өзім барып көріп келдім. Қазіргі таңда қаймақ, құрт, май, ірімшік осы 4 продукцияны шығарып жатыр. Одан арғы тағы да продукцияның көлемін ұлғайтамыз деп олар өздері жаңдай айтып жатыр. Бұдан бөлек мына Қайбата жауапкершілігі серіктестігі, бізде мына Ағынай су қоймасы болатын Ақбастау елді мекенде, сол жерде су қойманы қазір табанын толық лай топырақтан тазалап жатыр. Сол қазіргі таңда сол лай топырақтар тазалаудың 3 ай көлемінде сол лай топырақтар тазалап жатыр. Осы декабрьге дейін, соңына дейін аяқтайтын болса, осы су қойманы ішін суға толтырып, жалпы 100 мыңға жуық шабақты тасайтын болады. Бұл балық шаруашылығын өндіреді. Ол жерде тек қана балық шаруашылығын, сол балық шаруашылығын экспортқа шығаратын жаңдай кіші цех ашатын болады. Бұдан бөлек мынау Силкорг жауапкершілігі серіктестігі, бізде мына Шанақ елді мекенінен біз бұларға 100 гектар жер беріп отырмыз қазіргі таңда. Осы айда мынау тұт егу жобасын іске асыратын болады. Бұл да қазіргі таңда енді приоритет болып тұр. Тұт деген енді бізде өзіміз облыс әкімі Дархан Амангелдінің өзінің тапсырмасына сәйкес әрбір ауданда кемінде 1000 гектарға дейін тұт өндірісін дамыту тапсырмасы болған. Енді қазіргі таңда біз осы 100 гектарды бастап отырмыз. Ары қарай ендігі жыл жақсы болатын болса, ол да ары қарай біз дамытатын боламыз. Бұдан бөлек тағы да Түркістан агросервис мекемесі эмбриондық трансплантация малды қолдан ұрықтандыру жобасын қолға алып отыр. Бұл облыста жоқ. Қазір осыны Германиядан қазір құрал жабдықтарын әкеліп отыр. Бұл енді бізде мынау жаңағы индустриал аймақта сүт өндірісін біз дамытып отырық. Сондықтан біз мына осы малдан ұрықтандыру мәселесін жақсы жасайтын болсақ, сонда біздің мынау ауылдағы сүт жаңағы сиырды асырап отқан шаруалар жалпы жақсы нәтиже жететін болады. Бұдан бөлек мына бізде Қызылқия ауылдық округінде 60 гектарға қарқынды бау шаруашылығын жүргізейін деп жатыр. Қазіргі таңда бізден барлық құжаттарын бәрін рәсімдеп алды. Бұлар енді көктемде Құда қаласа 60 гектарға қарқынды бауды жүргізетін болады. Енді қалған жобалардың барлығын өздеріңіз слайдта көріп отырсыздар. Олардың барлығы 25, 26, 27 жылдары іске асырылатын болады. Енді мына туризм саласына инвестиция жобалары келетін болсақ, жобалар саны 6, құны 3.3 миллиард, жұмыс орны 135, салық түсімі 61 миллион теңгені құрайды. Бұның ішінде ең үлкені мына Рух кілті деген
мекеме емдік сауықтыру және оңалту кешенін салайын деп отыр. Мына өздеріңіз білесіздер, қазұрты Ақбура кесенесі бар, соның қасынан суын пайдаланып, сол жерде үлкен жаңағыдай емдік сауықтыру кешенін саламыз деп отыр. Қазіргі таңда біз мынау жерлердің барлығын қазір рәсімдеп жатырмыз. Рәсімдеп болғаннан кейін апызын жасап, бұлар сразу бастаймыз деп отыр. Одан бөлек мына Ешжанов жеке кәсіпкер Сабырақы ауыл округінде демалыс аймағын ашамын деп отыр. Мынау жеке кәсіпкер Мәуленов Шарапханада демалыс аймағын ашамыз деп отыр. Одан бөлек қалғандары 26 жылдары ары қарай қонақ үйі бар. Бізде енді өздеріңіз білесіздер, табиғат келмеді. Мына Тұрбат, Жігерген, Сабырақы ауыл округтерінде мына үш жеке кәсіпкер өз кәсібін ашамыз деп жасап отыр. Енді мына тамақтану және сауда инвестициялық жобалары келетін болсақ, саны 6, құны 2,1 миллиард теңге, жұмыс орны 55, салық түсімі 26,6 миллион теңге түседі деп күтіп жатырмыз. Қазіргі таңда бізде мынау Шарапханада Жұлдыз мейрамханасы іске қосылды. Мырзатай жеке кәсіпкер қоғамдық тамақты орнын қосты. Бұдан бөлек мынау Қазығұрт ауылында Шаңырақ үлкен құрылыс дүкені ашылды. Қалған үш дүкендер 25 жылы іске асырылатын болады. Бұдан бөлек бізде мынау Тұрбат, жаңа айтып отырмыз, Қазығұртта индустриалдық аймақ болатын болса, мынау Тұрбат елді мекенінде агроиндустриалдық аймақты біз құрып жатырмыз. Қазіргі таңда барлық құжаттары бітті. Қазіргі таңда соған инженерлік инфрақұрылым жүргізу бойынша жобалық сметалық құжаттамалар дайындап отырмыз. 25 жылы толық инженерлік инфраструктура жүргізілетін болады. Жалпы аумағы 60 гектарды құрайды. Пайдалы алаңы 50 гектар. 1 гектар жылыжайға 73 миллион теңге инвестиция тартылатын болады. Соны егер іске асатын болса, жалпы 3,8 миллиард теңге сол индустриалдық аймаққа инвестиция тартылады. 416 адам жұмыспен қамтылатын болады. Бұл жерде ерекшелігі мына агроиндустриалдық аймақта тек қана жылжай кешенін салатын боламыз. Енді экономикалық, әлеуметтік экономикалық көрсеткіштерге келетін болсақ, мына бөлшек сауда бізде жоспар 13,7 миллиард теңге болатын болса, қазіргі таңда 10 айдың нақты орындалғаны 13,1 болып отыр. Жылдық жоспардың 95% орындап отырмыз. Негізгі капиталға бағытталған инвестиция келетін болсақ, біздің 24 жылға жоспар 35,9 миллиард теңге құраса, 10 айдың жоспары 29 миллиард, ал нақты орындалғаны 36,2. Бұл дегеніміз 10 аймен қоса жылдық жоспарды біз орындап отырмыз. 3 жылда негізгі капиталға бағытталған инвестиция 2 есеге өсіп отыр. Ауыл шаруашылығына келетін болсақ, біздің ауыл шаруашылық өнім көлемі жалпы жоспар 66,5 миллиард теңгені құрайды. 10 айдағы жоспарымыз 27,3 миллиард теңге болатын болса, нақты орындалғаны 28,4 миллиард теңгені құрап отыр. Енді мал шаруашылығына 10 айда 35,6 миллиард теңге, егін шаруашылығына 22,8 миллиард теңге тартылды. Оның ішінде ауыл шаруашылығының негізгі капиталына тартылған инвестициялардың көлемі жоспар 14,8 миллиард, 10 айдағы жоспарымыз 11,9 миллиард, ал нақты орындалғаны 12,4 миллиард теңгені құрап 104% өсіп отыр. Енді тамақ өнімдері өндірісіне негізгі капиталына тартылған инвестициялар бізде жоспарымыз, жылдық жоспарымыз 3,9 болатын болса, 10 айда 3,3, нақты орындалғаны 3,8 миллиард теңге, немесе 115% құрап отыр. Енді мына өзіңіздер білесіздер, біздің аудан ауыл шаруашылығы дағдыланған. Бізде биыл жалпы 93,9 мың гектарға егінді орналастырдық. Оның ішінде айтатын болсам, масақты дақылдар 52 мың гектарға, майлы дақылдар 5,800 гектарға, мал азы дақылдар 33,850 гектарға жайғастырылды. Бұдан бөлек бізде мына енді ауыл шаруашылығында қазіргі таңда біз нөлдік технологияны қолданып отырмыз. Нөлдік технология деп отырғанымыз, бұл жерде оның ерекшелігі әрбір гектарынан 21 мың теңге өнімделеді. Сосын әрбір гектарынан 30-35 центрге өнімге қол жеткізеді. Бұл енді нөлдік технологияның артықшылығы жерді жыртпай жады егін дегеніміз, ол дегеніміз мына жер астында ылғалды бетіне шығармай, сол ылғал астында болғандықтан өнім
өте жақсы береді. Бізде қазір таңдамынан 4 шаруа қожалығы осы нөлдік технологиямен қазір егін егуде. Жалпы көлемі 7000 гектарға жайғастырып отырған жайы бар. Енді мынау су үнемдеу технологиясы өздеріңіз білесіздер. Қазір таңда осыны көбейту бойынша тапсырма берілген болатын. Бізге жалпы 400 гектарға осы су үнемдеу технологиясын ендіру берілген болатын. Біз сол берілген межені толық орындап шықтық. Міне слайдта көріп отырсаңыздар, 160 гектарға тамшылатып суғару жүйесін іске асырдық. Ал 240 гектарға жаңбырлатып су жүйесін енгіздік. Бұдан бөлек бізде мына ауданда ағын су мәселесіне келетін болсақ, жалпы бізде суғармалы 13500 гектар жеріміз бар. Оның үлкен келесі магистралды каналынан 9414 гектар суғармалы жері мына Қызылқия, Қақпақ ауылдық округтеріне тиесілі. Бүгін таңда өздеріңіз білесіздер, бізде мынау 15 тармақтан тұрады. Сол 15 тармақ деп отқанымыз қазір таңда 60-70% жаңа тозығы жеткен. Соның әсерінен біз мынау R8, R9, R16, R4-2, R4-5, R4-3, R3, R7 деген біз осы 8 каналды қазір мынау күрделі жөндеуден өткізетін болсақ, жалпы алаңы 6536 гектарды суармалы жерді енгізетін боламыз. Қазір таңда осы 8 каналдың жобалық сметалық құжаттамасын әзірлеп отырмыз. Осыны біз ауыл шаруашылық басқармасы арқылы күрделі жөндеуден өткізсек деген жоспарымыз бар. Енді жұмыспен қамтуға келетін болсақ, бізде жалпы жұмыспен қамту шараларына 6489 адам қатысу керек. Қазіргі 10 айда нақты 5685 адам жұмыспен қамту шараларына қатысып отыр. Енді мынау ішіндегі 10000 тұрғынға 100 тұрақты жұмыс орындарын ашу 77.7% орындап отырмыз. Еңбек нарығын дамытудың 24-29 жылдарға арналған тұжырымдамасы бойынша 95%-ға жетіп отырмыз. Тұрақты және бос жұмыс орындарын орналастыру 94.9% орында отырмыз. Қуатты өңірлер ел дамуының драйвері жобасы бойынша 86.4%-ға қол жеткізіп отырмыз. Енді ол өздеріңіз білесіздер, мына жалпы бізде мына ISP дейді ғой, атаулы әлеуметтік көмек. Қазіргі таңда біз осы жоспарды біз төмендетіп отырмыз. 23 жылы 9000 адам болатын болса, 24 жылы бізге жоспар 7040 адам болған. Қазіргі таңда 10 айда 5408 адам отыр. Бұл дегеніміз 23%-ға біз төмендетіп отырмыз. Енді мына техникалық оңалту құралдары мен әлеуметтік қызметтерді қамтылатын мұқтаж мүгедектер бар адамдарды мына слайдта көрсеңіздер болады. Барлығы жалпы бізде қазіргі таңда протез ортопедиялық құралдар 423 адам қол жеткізді. Сурдо тифло құралдар 52 адам, тифло техникалық құралдар 113 адам, арнаулы жүріп тұру құралдары 105 адам, санаторлық орындарға жолдама 692 адам, міндетті гигиена құралдар 1314 адам алып отыр. Енді құрылыс пен тұрғын үйге келетін болсақ, бізде мынау құрылыс жұмыстарының көлемі жылдық жоспар 9.2 миллиард теңге, 10 айдағы жоспарымыз 6.4, бірақ біз қазіргі таңда нақты орындалған 9.3 миллиард теңге құрап отыр. Бұл дегеніміз біз 10 аймен қоса жылдық жоспарда толық орындап отырмыз. Енді пайдалануға берілген тұрғын үйге келетін болсақ, жылдық жоспарымыз 28.3 мың шаршы метр болатын болса, 10 айдағы жоспарымыз 24.7 мың шаршы метр. Қазіргі таңда біз 10 айда нақты орындалғаны 25 мың шаршы метрді орындап отырмыз. 10 айды толық орындап. Жалпы 24 жылы біз 40 пәтерді қазір халыққа аз қамтамасыз етілген халықтарға біз осы 40 пәтерді береміз деп жоспарлап отырмыз. Қазіргі таңда мына 8 пәтерлі 5 көпқабатты тұрғын үйді біз аяқтап жатырмыз. Қазіргі таңда тек қана сыртқы жұмыстар қалды. Мынау 5 тұрғын үйімізде толық аяқталды. Осы декабрьдің біріне біз табыстайтын боламыз. Бұдан бөлек мынау кезекте тұрған азаматтарды жер телімен қамтамасыз ету мақсатында бізде шығыс мөлдек ауданында 80 гектар аумаққа инженерлік инфрақұрылым жүргізіп жатырмыз. Бүгін таңда тек қана электричествосы қалып отыр. Осы электричествосы
аяқтайтын болса, нәтижесімен 385 адамға біз жер кезегінде тұрған азаматтарға жер телімдерін беретін боламыз. Енді ауыз сумен қамту мәселесіне келетін болсақ, бізде енді 61 елді мекен, 59 елді мекені орталықтандырылған ауыз сумен қамтамасыз етілген. Оның ішінде мына 57 орталықпен қамтамасыз, екеу бұлақ көзінен. Бізде қамтамасыз етілмеген екі елді мекен бар, ол Жаңаталап және Атажұрт елді мекендері. Бұл жерге мүлдем ауыз су жүргізілмеген. Бүгін таңда қазір біз мынау Жаңаталапты біз толық аяқтадық. Жыл қорытындысымен бізде 60 елді мекен ауыз сумен қамтамасыз ету жетіп отырмыз. Енді мынау 24-ші жылы біз айтатын болсақ, мына 623 миллион деген қазір елді мекенде ауыз сумен қамтамасыз ету жобасын іске асырдық. Мына жаңа айтып отқан Жаңаталап елді мекеніне 60 миллион деген аудан бюджеттен ақша бөліп, соны толық қамтамасыз етіп, одан бөлек мынау 235 миллион деген 4 елді мекенде су құбыры желілерін ағымдау жөндеу жүргіздік. Ал 192 миллион теңгеге 9 елді мекен 9 жерден құбырлар ағымдау жөндеуден өткіздік. Электр қуатына келетін болсақ, бізде барлығы қамтамасыз етілген, бірақ дегенмен көп елді мекендерде мына электр желілерінің тозуы мен электр бағаналары ескірген. Соны жыл сайын біз 5, 6 немесе 7 елді мекен біз ауыстырып жатырмыз. Биыл 5 елді мекеннің электр желісі ауыстырылады. Толық осы жылдың соңымен аяқталатын болады. Қалған бізде негізі 16 елді мекен, 11 елді мекенді 25-ші жылы біз ары қарай мына бюджетке өтім бердік. Егер ақша бөлінетін болса, ары қарай жұмыстар жүргізетін боламыз. Енді табиғи газға келетін болсақ, бізде 61 елді мекен, 49 елді мекені табиғи газбен қамтылған 80%. Бүгін таңда мына өздеріңіз білесіздер, мына бізде Шанақ АГТС-і іске қосылды мамыр айында ғана жыл. Ол Шанақ АГТС-і жалпы 9 елді мекенді газбен қамтамасыз ететін болады. Бүгін таңда Бақабұлақ Шанақ бекеті газға қосылды. Қалған 4 елді мекен мынау Ескі Шанақ, Азабұлақ, Ақжар, Шанақ 4 елді мекен жыл қорытысымен газға қосылатын болады. Қазіргі таңда мына өздеріңіз білесіздер, Қазтрансгаз аймақ мекемесімен қазір ИТТ дейді, сол жұмыстарын өткіздік. Қазіргі таңда солар рұқсат беретін болса, бұл 4 елді мекенді біз мынау Шанақ АГТС-іне қосып, тұрғындарды табиғи газбен қамтамасыз ететін боламыз. Енді жол саласына келетін болсақ, жалпы ауданда 1367 шақырым жол бар. Оның 257 шақырым облыстық маңызы бар жолдар, 297 километр аудандық маңызы жол бар, 812 километр ауылдық ішкі көшелер. Енді бізде мына 24-ші жылы жалпы 1.9 миллиард теңге бөлінген, оның ішінде бір облыстық маңызы бар, бір аудандық маңызы бар, сосын 30 ішкі көшелер. Осылардың барлығы жыл соңымен пайдалануға беріледі. Енді денсаулық саласына келетін болсақ, бізде 61 елді мекенде 25 емдеу мекемесі бар. Бүгін таңда ауданда 3 фельдшерлік акушерлік пункт құрылысы жүруде. Бір дәрілігерлік амбулатория, бір медициналық пункт. Осы 5 нысанда жалпы сомасы 918 миллион теңге. Осы 5 нысанда жыл қорытысымен халыққа пайдалануға берілетін болады. Білім саласына келетін болсақ, бізде 79 мектеп, оның ішінде 74-ті мемлекеттік, 5-і жекеменшік, 64-ті типтік, оны ыңғайластырылған мектеп. 24-ші жылы бізде 3 мектеп пайдалануға берілді. Ол Ахмет Байтұрсынов атындағы орта мектеп, Атажұрт, сосын Сабырахым атындағы орта мектебі. Енді қазіргі таңда бір мектептің құрылысы жүруде, тұрақтылы. Ол да жыл соңымен пайдалануға беріледі. Жалпы бізде 24-ші жылы бұл 4 мектепті біз халыққа игілігіне беретін боламыз. Бұдан бөлек бізде биыл 24 мектепке ағымдағы жөндеу, яғни сыртқы металл осеңкімен толық қаптадық 24 мектепті. Одан бөлек, енді өздеріңіз білесіздер, әжетханалар сыртта болған, қазір ішке болу мәселесін алға қоюымызға байланысты, бізде 13 мектепті әжетханаларын толық ішке кіргізіп, толық жөндеуден өткіздік. Одан бөлек, мынау 5 мектептің көмірден газға ауыстырды. Барлығы да толық аяқталған. Енді цифрландыруға келетін болсақ, бізде биыл мына кесел акционерлік қоғам бойынша жоспар 14
базовый станция қою керек болатын, қазіргі таңда 8-ін қойды, 6-ау қалып отыр. Бұл 6-ауды 25-ке жасаймыз деп өздері айтып отыр. Бұдан бөлек мына картел, билайн, жоспар 18 болатын, қазіргі таңда 8 елді мекенге базалық станция орнатылды. 8 елді мекенде базалық станция орнату жұмыстары жүргізіліп отыр. Енді бұдан бөлек бізде мынау инвестор Комдата жауапкершілік серіктестігі тарапынан бізде мынау Қазығұрт ауданында 1500 абонентке мынау талшық оптикалық интернет желісін жүргізді. Қазіргі таңда жұмыс жасап отыр. Бұл мынау Комдата инвестор енді кезекті Қызылғия, Арабат елді мекендерінде осы талшық оптикалық интернетпен қамтамасыз етем деп жоспар жасап отыр. Енді мынау өздеріңіз білесіздер, мемлекет басшысы жыл басында Таза Қазақстан экологиялық акция үндеу жасаған болатын. Соның аясында бізде жалпы 13 мың адам белсене қатысты. Осы күнге дейін 3 мың тоннаға дейін қоқыс жиналды. 42 мың 600 дана көшеттер отырғызылды, 2 мың дана гүл көшеттері, 12 сквер, 25 саябақ тазаланды. Соның нәтижесінде мынау полиция тарапынан қоқыс тастау бойынша 434-ші бап бойынша 1580 хаттама түзіліп, нәтижесінде 21.7 миллион теңге айыппұл салынды. Ал бұзу бүлдіру бойынша 500 бап бойынша 1230 хаттама толтырылып, нәтижесінде 4.3 миллион теңге айыппұл салынды. Халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы аясында жалпы 131 жеке қабылдау өткізілді. 115 түсінік берілді. 193 мәселе көтерілді. Оның 27-сі оң шешілді. 317 тұрғын үйге қабылдауға қатысты 78 жауап алды. 13 ауыл округтер 2 рет аралап, 26 рет халықпен кездесу өткізілді. Нәтижесінде 44 тапсырма орындалды, 147 тапсырма орындалу үстінде 15 тапсырма тұрақты бақылауда. Қазақстанда жайтып отырмыз ғой, сол қоқыс мәселесінен кеп туындап отыр мына Таза Қазақстан экологиялық акциясы. Енді мынау шарапханада рас, бізде мынау кәсіпкер Қазығұрт бауырлар деген алған. Енді біз қазіргі таңда біз оларға қаншама рет ескерттік, айттық. Қазіргі таңда олармен келісімшарт бұздық. Осы қазан айының 30-ында жеке кәсіпкер асыл деген мекемемен қазір келісімшартқа отырдық. Оның барлығын қазір реттейтін болады қазірінде. Енді біз бұл жерде тұрғындарға да біз айтып отырмыз. Негізі қоқысты сырттан ешкім алып келмейді. Қоқысты сол жерде тұрған тұрғындар тастайды. Біз қаншама рет ескертеміз, дегенмен олар жаңағыдай бір жақтама қарайды. Қоқыстың барлығын акимат тазалау керек деген сияқты сондай бір не қалыптасқан ғой, пікір қалыптасқан. Сондықтан бұны біз бақылауға алып, қазіргі мына айтып отырмын ғой, жеке кәсіпкер асыл қазірден барлық жұмыстар жүргізіп отыр. Бізде негізі жалпы ауданда 14 қоқыс полигоны бар. Қазіргі таңда біз соны оңтайландыру мақсатында 14 полигонның 8 полигон қалдырып, 6 полигонды жабуға біз ұсыныс бердік. Сондықтан біз әрбір елді мекенде полигон болу міндет емес, соның бәрін біз оңтайландырып, мынау Шанақ, Абдалиев ауыл округі, сосын мына Шарапхан ауыл округі, сол үш елді мекенге бір полигонды біз қалдырып отырмыз. Қалған полигон бір барлығын біз жауып жатырмыз. Мысалы, Түлкібас ауданын қарайтын болсақ, бізге сол нені айтты, мысалы ретінде. Түлкібас ауданында бар болған екі ақ полигон қалып жатыр. Бізге де мына полигон өте көп деп жатыр, 8. Бізде 14 болатынбыз, біз 8 қалдырдық. Бізге жалпы негізі 3-4 полигоннан артық қалдырмаңдар деп жатыр. Біз айтып жатыр, пока біз 8 қалдырайық. Ендігі жылы біз тағы да қараймыз қандай оңтайландыру. Егер мүмкіндік болса, тағы да 2 есеге қысқартып, 8-ді 4-ке азайтатын боламыз. 61 елді мекеннің 60 елді мекен орталықтандырылған ауыз суымен қамтамасыз еттік дейді, бірақ дегенмен оның ішінде қазіргі таңда 16 елді мекен уақытпен шетті. 16 елді мекен, оны жасыратын жоқ. Қазіргі таңда біз сол 16 елді мекен бүгін таңға 5 елді мекен 24-ші жылы толық шештік десек болады. Ол жаңағыдай Қызылдала, Қазығұрт, сосын Шарбұлақ, Сынтас. Осы 5 елді мекен қазір біз толық шештік. Бұл жерде жаңағыдай Еңбекші мен Қызылдаланы таза су мекемесі арқылы шештік. Аудандық бюджеттен тиісті қаржы бөлініп, оларға ақпора
Бұлақ көзінен арнай құбыр тарттық 12 километр. Мынау Шарбұлаққа жаңдай аудандық бюджеттен ақша бөлініп осы мынау таза су мекемесі арқылы су қойма салдық, скважинасын реттедік, сынтасы да дәл сондай жұмыстар өткіздік. 5 елді мекен бүгін таңда шешілді. Қазіргі таңда 11 елді мекен қалып отыр. 11 елді мекеннің 4 елді мекені 25-ші жылы біз толық шешеміз. Қалған 11 елді мекен 7 елді мекені 26-шы жылы өз шешім табатын болады. Енді мына 25-ші жылы 4 елді мекен қалай шешеміз десек, оның ішінде Алтынтөбеде қазір жобалық сметалық құжаттама дайындағанбыз. 1-2 миллиард теңге қазірдан да республикалық бюджетке өтім берілді, қазір енгізілді. Ол сол есеппен шешіледі. Қалған мынау Ақжар мен Шанақ мынау бұрғылау жұмыстары аяқталып отыр. Оны мынау өзіміз ішкі жүйелеріне қосамыз. Қалған Шарапхана бір елді мекенді мына таза су мекемесі арқылы мынау скважина қазу дейді, скважина қазу жұмыстарын жүргізіп, жалпы 25-ші жылы 4 елді мекенді ауызсумен қамтамасыз етіп, сонда бізде жалпы 16 елді мекеннен қазір 5-6 шешілді, 11 елді мекен қалады. 11 елді мекеннің 25-те 4-теуі, қалған 7-теуі 26-та толық шешілетін болады. Жалпы осында жұмыстар атқарылып жатыр. 2 жыл бұрын турасында мемлекет басшысының назарына ілініп, осы жайылым жерлерді қайтару мәселесі көтерілген болатын. Бүгін таңда бізде қазір мынау елді мекен қасында жақын жатқан жерлерді қайтару мәселесі берілген. Жалпы мына облыс әкімі Дархан Өмірұлының тапсырмасы сәйкес бізде 2000 гектарды аудандық жер қорына қайтару мәселесі көтерілген болатын. Бүгін таңда бізде жоспар 2822 гектарды біз аудандық жер қорына қайтардық. Оның ішінде 2228 гектары сот арқылы, 604 гектары өз еркімен қайтарылды. Бұдан бөлек бізде 1921 гектар 22 заңды тұлғаның жаңағыдай мақсатына сай пайдаланбай жатқаны анықталып, қазіргі таңда бізде мына облыста жер басқару департаментіне шара көру бойынша біз жаңағыдай бердік. Енді егер олар анықтайтын болса, онда біз 1921 гектарды жаңағыдай мұқтаждық алып, ары қарай өзінің рәсімі бар. Бірінші біз қаулы шығарып мұқтаждық аламыз, үш ай күтеміз, ол жаңағыдай кәсіпкерлер неге жер иеленушілерге хабарлама береміз. Үш айдың ішінде өз еркімен қайтарса қайтарды, қайтармаса сотқа беріп, сотпен қайтаратын боламыз. Осындай жұмыстар атқарылады.